қазіргі таңда індеттен сақтану шаралары жан-жақты ұйымдастырылып жатыр. Қоғамдық көліктер, адамдар көп шоғырланатын орындардың барлығына күніне бірнеше рет дезинфекция жасалынады. Ал азық-түлік сататын ірі сауда үйлерінде бетпердесіз келген адамдарға тегін маска да беріледі. Әрі азық-түлік дүкендеріне келген әр тұтынушы өзімен бірге бетпердемен резенге қолғап алып жүруі шарт. Бұл дүкендерге қойылған соңғы талап. Ал жоғарыда аталған заттардың біреуі де болмаса, сауда орындары өздері әзірлеп қойған. Яғни, дүкенге кірген сатып алушылар бірден қолдарын арнайы антисептикпен тазалай. Өзінде жоқ болған жағдайда масканы тегін алуға мүмкіндігі бар. Около трех недель мы... Үш апта бойын нұсқаулық арқылы тұтынушыларды шақырамыз. Бастапқыда түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Одан кейін әр тұрғын жауапкершілік танытады деп үміттенеміз. Өйткені мұның барлығы өзімізбен жақындарымыздың қауіпсіздігі үшін жасалып жатыр. Ал медициналық бетперде кімде жоқ, соларға ғана тегін таратамыз. Маски покупателям тех, у кого нету в наличии. Бұл жұмыс алдағы үш аптаға созылмақ. Тегін тарататын маскаларды Мирусар және К кәсіпорны ұсынып отыр. Аталмыш сауда желісіндегі әр жұмысшы қойылған талаптарды сақтай отырып қызмет көрсетеді. Зұлқарнай Ермұратұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.